Қазақстанның басым бөлігінде боран соғып, жолдар уақытша жабылды. Оңтүстік аймақтарда да табиғат тосын мінез танытып, көлік кептелісі бірнеше шақырымға созылды. Бас шаһарда да метеорологиялық жағдай мәз емес. Астана іргесіндегі ауыл тұрғындары орталыққа жете алмай әбден әбігерге түсті. Ауа райының нашарлауына байланысты қала маңына қатынайтын бірнеше қоғамдық көлік қозғалысы уақытша тоқтатылды. Елордадағы ахуал туралы әріптесім Мирлан Алтынбек айтып берсін. Қазір ол қала сыртындағы трассалардың біріне түскен. Тікелей байланысқа шығуға әзір. Мирлан, армысыз? Сөзсізгін өзіңізге. Армысыз бақыт. Біз қазір Астана Қарағанды тас жолындамыз. Ақтүтек боран салдарынан мұнда жолдар жабылған. Қазір менің ту сыртымда тәртіп сақшылары мен құтқарушылар қаладан көліктерді шығармай жатыр. Тек жақын маңдағы ауылдардан ғана көліктер қала шаһар ішіне кіруде. Мен оң жағымда қаз-қатар тізіліп тұрған жүк көліктері жолдан шаршаған болу керек, бірқатары пікір білдіруден бас тартып жатыр. Енді өзіңіз айтқан ақпаратқа сүйенсек, жалпы 700-ге жуық адам құтқарылды, оның 100-ден астамы балалар, 600-ге жуық көлік кептелісіне пайда болды. Және де тағы да бір айта кетерлік мағлұмат, осы Елордадан шығар тас жолдар ол Талапкер ауылына, Қосшы ауылына және де Жібек жолы ауылдарына жолдар жабылды. Әзірше менде қолда бар ақпарат осындай. Төтенше жағдайлар қызметі алыс жолға шықпауға шақырады тұрғындарды. Рахмет, Мирлан, өзіңізден тағы да тың ақпарат күтетін боламыз. Байланыста болыңыз.